Армысыздар, құрметті спорт серғауым, эфирде «Спорт Тайм» хабары және оны ұсынушы Мұрат Мұқашылы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы ұлттық жекпе-жек спорты, ал бүгінгі кейіпкеріміз бапкер Елнұр Айсаев. Ассалам алейкум, Елнұр. Уағалейкум ассалам. Шүкір жақсы. Сіздердің спорт жайлы осы ұлттық жекпе-жек, біздің ұлттық спортқа кіретін спорттың бір түрі екен. Және соңғы кезде жақсы дамып жатыр екен. Балалар көп дейді. Және осы сіздердің жаттығу қалай, қандай әдіс-тәсілдер бар? Қысқаша айтқанда, ішкі кухнясын үйренейін деп келіп отырмыз. Қош келдіңіз. Сап қатырыңыз, үйретеміз. Барлығын көрсетеміз. Дзір. Тек тұр. Дзір. Тек тұр. Арағаштық сақтаймыз. Ұлттық жекпе-жек спортының дамуы 2000-ші жылдардан бастау олады. Дәлелек айтсақ, елімізде 2000-ші жылы осы спорттың федерациясы құрылды. Бұл бастамаға мұрындық болған елімізге еңбек сіңірген спорт қайраткері Сабыржан Махметов болатын. Содан бері ұлттық өнеріміздің өрісі тек қана кеңейіп келеді. Ал 2015-ші жылдан бастап, мұндай федерациялар республиканың әрбір аймақтарында да ашыла бастады. Дәл осындай ұйым жетісу жерінде де бар. Ал ондағы елордай мамандар шәкірт болып ұлттық өнерді дәріптеуде. Бұл жерде ұлттық жекпе-жек түрі ұру, соғу, қылқындыру, қайыру әдістері бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы бокстан да, күрестен де, қылқындыру, қайыру әдістерде барлық әдістері бұл жерде қайталануы тиіс, жаттығу толығымен жасалуы тиіс. Сондықтан біз мысалы біріктірілген затты комбинация деп айтамыз ғой, әр түрлі комбинациямен жұмыс жасаймыз. Мысалға қолмен 1-2, одан кейін аяққа өту процесіне мысалы қарсылас қарсыласқа мысалы төтеп беру үшін отбросымен жасаймыз былай толығымен. Сондықтан бұл енді денеге жатталып қалу үшін бұл көп қайталануы керек. Мен мысалы 1-2 ұрам, қарсылас бұл кезде қорғанғандықтан күрес әдісіне өтеді. Сол кезде күрес әдісінен де қорғану үшін отбросымен жасалынады, аяқты лақтыру әдісі. Мысалы мен 1-2 өтем и отбросымен. Бұның бәріне дайын болу керек. Мысалы қолмен соққы жасап и күреске де мысалы қорғануға дайын болуымыз керек. Мысалы сол үшін дене мүшеміз ондай мынандай арнайы жаттығудың бәрін жаттап алу керек. Сондықтан біз көп жасатуымыз керек бұндайларды. Ал кетті, бастаймыз. Қолмен толығымен таза майстырыңыз. Белді майстырыңыз. Фрагипқа сияқты. Әкежан, дұрыстап жүрсі. Әкежан, дұрыстап. Мұндағы балалар жүгіріп келгесін асықпай бұлшықеттерін қыздырып алады. Жоғары жақтан бастап, төменге дейінгі аралықтағы барлық дене мүшелеріне ден қойып дайындайды. Әйтпеген жағдайда жарақаттың да ауылы алыс емес екен. Бұлшықеттеріңіз қажетті деңгейдегідей дайын болмаса, төбелесіп, алсайтын айқас кезінде бір жеріңізді ауыртып аларыңыз анық. Ал Елнұр мен оның өрендері мұндай қателіктің құнын жақсы біледі. Сондықтан оның алдын алады. Өзге спорттан қарағанда бізде де дене қыздыру жаттығулары көп жүреді, және де дене қыздыру жаттығуларының арқасында қайыру мынандай ауыртып алу жарақаттау әдістері болмас үшін дене қыздыру әдісі жақсы болу керек. Сондықтан әр буынға, әр саусаққа, мысалы мойын, құлақ, бас қандай буыныңыз бар, барлығына дұрыстап қыздырып, әр қайсысына жеке-жеке көңіл бөлгеніміз жөн. Сондықтан қарап өтсек, бастасақ. Так. Ортада секіреміз, секіреміз, орында тұрмаймыз, секіреміз. Аха, екі қол. Қолды толығымен айналдырамыз, иықты көтереміз. Артқа. Кетті, тез, тез, тез. Иықты бүгіп, бақтырамыз, иықты босытаймыз. Аха, екі жаққа кезек-кезек. Екі қолды айқастырып. Елнұр бауырымыз жаттығуға үлкен жауапкершілікпен қарайтынын байқау қиын емес. Жекпе-жектің негізгі бөлшегін құрайтын бірнеше спортты жеке-жеке үйретеді. Әр жаттығу сайын бокс, күрес пен каратэнің әрқайсысына тоқталады. Олардың әдіс-тәсілдерін бір-бірлеп кезегімен қайталайды. Бір бокстың өзіне біраз уақыт арнайды екен. Мәселен, мына жерде сол қолмен жасалатын бірнеше соққыны көрсетіп үйретті. Ал дәл осындай күрделі тәсілдердің жүйесі шәкірттері шеберлігін шыңдағанға дейін жалғасады екен. Қазір бокс тақырыбынан кішігірім алып өтетін боламыз әрқайсысын. Яғни қазір уақытқа жұмыс жасаймыз, минуттарға, секундтарға есептеп отырам. Яғни бұл жерде бокстан әрқайсысына қазір өтетін тақырыпты түсіндіріп өтетін болсам, қолды көтеріп жүру, яғни дұрыс ұру, иықпен жақты жабу ұру уақытысында, және де аяқпен қалай жұмыс жасау керек барлықтарын, соның бәрін түсіндіріп, кімдікі қате, соның бәрін түзеп өтетін боламыз. Сонымен қатар жылдамдыққа да арасында қосып отырамыз. Қазір таза сол қолмен ғана жұмыс жасаймыз, алдыңғы қолмен. Яғни оңақайлар сол қолмен, солақайларымыз оң қолмен жұмыс жасаймыз. Түсінді ғой? Өзіміз тұрысымызды да түзейміз, сол аяқ сол қол алды да, оңақайларымыз, солақайларымыз керісінше.
сол алды да, яғни қоғылмен дұрыс ұрамыз. Бір және жанынан боковой дейміз ғой. Бір жанынан, астыдан, сондықтан түсіндірме жұмыс жасаймыз. Жекпе-жек бір жұдырықтасумен шектелмейді ғой. Боксқа мұнша көңіл бөлудің қандай сыры бар деген ой келді бізге түсірілім барысында. Сөйтсек, мұның да өз сыры бар екен. Ештеңе тегін емес. Жекпе-жек әмбебап болғанымен бәсекенің барлығы бокстан басталады. Дәлірек айтсақ, жекпе-жектегі сайыстың шымылдығы міндетті түрде қос спортшының жұдырықтасуымен, бір-бірін барлауымен түріледі. Қарсыластың деңгейін, дайындығын соққылармен тексеріп алған соң, өзге де күрделі комбинациялар іске қосылады. Бұл тұрғыда әрине бокстың маңызы қаншалықты екені айдан анық. Так, сим-симс, кет. Тоқтамаймыз. Я әрине бұл жерде боксқа және де күреске және қылқындыру қайыру әдістеріне көп көңіл бөлу керек. Боксқа бұл жерде әрине бұл тұрып соққы жасау керек, тұрып қорғануы тиіс. Ең бірінші басталатын осы бокспен басталады, ары қарай күрес, қылқындыру, қайыру. Яғни бұл жерде бокс жақсы болса, және де мысалы атака дейміз ғой, соққыларымыз жақсы болады, шабуылымыз жақсы болады. Сондықтан қорғану тәсілін және бокспен осылай ерекше көңіл бөлеміз. Бокстың маңызы бұл жерде жоғары. Жекпе-жекке жеңіске жету үшін және де өзін қорғану үшін, мысалы арақашықтық сақтау үшін, сол үшін маңызы бар өзінің. Доғарамыз. Бокстан шеберлік сабағын біраз тамашалағасын кезек джиу-джитсу мен каратеге келіп жетті. Бағанағы бокстың тәсілдеріне ендігіде аяқпен жасалатын соққылар қосылады. Мұның да өз тәртібі бар. Алдымен жұдырықтасып алып, артынан аяқпен тебу тәсілдерімен жалғасады. Мамандардың айтуынша, бір қарағанда оңай көрінгенмен, ол да өзінше күрделі әдіс тәсілдер қатарынан саналады. Яғни осы жерден бағанадан бері бокстың тәсілдерін көрдік. Дүзу соққыларды, жанынан соққыларды, қашу әдістерін, қорғану әдістерін. Яғни енді қазір аяқпен де әдістерді қосатын боламыз. Бұл жерде міне 1-2 жаңағы мысалы тебу әдістері, болмаса мысалы қорғану әдістері, дүзу тебу, мысалы бұл жерде енді каратеден де алынатын бар тебу әдістері бұл жерде керек. Бізге де өзіндік маңызы бар. Сондықтан біз тебудің де мысалы қазір қатесін түзеп, жағында тезірек істетуге тырысып, қазір неше түрлі команда беріледі. Оны алдағы уақытта көресіздер. Бұл комбинациялар негізі қиындығы, енді әркімге әрқалай өзіндік қиындығы бар. Мысалға, бала кішкентай кезінен бастап боксқа бейім болуы мүмкін, кейбір бала аяққа бейім болуы мүмкін, кейбір бала күреске бейім болуы мүмкін. Енді кейбір балалар тезірлеп алып кетеді, кейбір балалар кішкене уақыт керек боксларға. Сондықтан қазір жұмыс барысында көресіздеріміз. Қазір бастаймыз. Бұл жерде тура солай 1-2 бастан тебеміз. Жамбасты бұрамыз. Түсіндер ме? Жамбасты бұрамыз. Түсіндер ғой? Дізені толық көтереміз. Біз дізен жинақы көтереміз. Бұл жерде дізен жинақы көтереміз не үшін? Қарсыласымызға қатты байқалмас үшін. Яғни аяғымызды былай шығарсақ қатты байқалып қалады, дұрыс қой? Сондықтан байқалмас үшін аяқты алдыға шығарамыз бірінші. Бірінші дізені бүгіп шығарамыз. Түсінді ме? Дізені бүгіп шығарамыз, тебеміз. Дізені бүгіп шығарамыз, жамбасты бұрып тебеміз. Түсінді ғой? Дайындал. Басы. Көтереміз. Күресіз жекпе-жекте елестету мүмкін емес. Мұнда ұлттық өнеріміздің төрінен орын алатын бұл спортқа да ерекше көңіл бөлінеді екен. Оның қандай тәсілдерін іске асыратынына жаттығу барысында куә болдық. Елмір мен шәкірттерінің мақсаты күрестегі күрделі дейтін әдіс тәсілдерді шебер орындау. Мықты палуанның деңгейіндей дәрежеге жетсе, ұлттық жекпе-жектегі батырларымыздың төрт құбыласы да түгенделмек. Міне осындай бір-бірімен тығыз байланысты спорттық қағидалар. Елнұр, баған енді жаттығу барысында өзіміз шамамыз келгенше қатысып көріп жатырмыз ғой. Бокстан бастадық, кейін джиу-джитсу, каратенің элементтері қосылды. Енді аралас жекпе-жекте тағы бір маңызды дүние ол әрине күрес. Бұл жерде күрес әдістеріне көп көңіл бөлу керек. Бұл жерде әр қайсының өзінің жеке маңызы бар. Сондықтан біз күресті де қазір жеке түсіндіріп өтетін боламыз. Яғни қазір мысалға бір оқушымыз шақырып алайық, мен көрсететін боламын. Соған жақсылап мән беріп көріп отсаңыздар. Бұл жерде күрестің әдістерінде жаңағыдай қол аяққа жатталып қалатындай жаттанды әдістерді бір істетеміз. Яғни күреспен араластырып жаңағыдай ауырту әдісіне көшу тағы да оны бөлек істетеміз. Комбинация күрделене түседі. Иә, басы солай басталады, комбинация күрделене түседі. Яғни ол да яғни күресіп келе жатып ары қаратай құлау ретінде или құлау кезінде басқа ауырту әдістерін жасап кету үшін арналған. Жүзеге асады ауырту әдістеріне қарай. Сондықтан оның бәрін қазір енді жаттығу барысында көресіздер.
яғни бұл жерде қазір мына ұстау әдістерін көрсетейін. Мына бір қолмен, мысалы қолтықтан ұстаймыз. Бір қолмен мына шынтақтан артық, шынтақтың артынан ұстаймыз. Бұл жерде трицепс деген ғой, трицепстан ұстаймыз. Мына яғни әр қарсылас иығымен былай итеріп, тіреп ұстайтын болады өз-өзін. Сондай кезде өте қиын болып тұрады. Сол кезде мына қолды соғымен итере алмағандықтан келесі қол көмектесеміз, астыдан алып. Астыдан аламыз. Вот осылай арқаға шығамыз. Астыдан аламыз. Мына тура солай. Месіске көрсетесіз, қайталаңыз. Мына тура осылай оң қолымызбен мына трицепстан аламыз, тартамыз, кіреміз. Сол. Жаңағы қолтықтың астынан өтеміз. Бұл қолды мысалы кейбір қарсыластарымыз бұлай бермейді, сондықтан кейбір қарсыласымыз бұған мысалы жасауға ыңғайсыз болып жатса, мына сол қолымыз қолтықтың ішіне кіреді, өзіміз қолтықтың ішіне кіргіземіз, сондықтан тура солай трицепстан астынан өтеміз. Тура солай астынан өтеміз. Міне былай көтере алмаймыз ғой, былай көтеру үшін жоғары көтеру керек, сол үшін қолды іштен и өзіміз жаңағыдай бокстың әдісінде нұрок жасадық қой. Елнұр 5 күн жаттығудың барлығында да жекпе-жектің құрамындағы әдіс-тәсілдерді қайталайды. Төбелес күреске құрылған спорттың барлығынан да жаттығу өткізетінін көрдік. Алайда карантин кезінде мұндағы тәртіпке де біраз өзгеріс енді. Дұрысын айтқанда, әлемді дендеген індет балалардың шеберлігін шыңдауға біршама кедергісін жасаса керек. Біз кейде аптасына кейбір апталарда ауыстырып істейміз, кейбір апталарда біз біріктіріп істейміз. Яғни мысалы қазіргі карантинге қарсы қазір осы 2020-2021 жылдары мына карантинге қарсы біз балаларды барлығын бірдей алып келе алмағандықтан мысалы кезек-кезек ауыстырып істегендіктен бұл біз енді әрқайсысынан қысқаша бір күнде бәрін өтуге тырысып жатырмыз. Бәрін енді барлығы қамтылсын деп ше, сондықтан сөйтіп бәрін аз-аздан бірақ барлығын қамтысын деп түсіндік. Неге десеңіздер, бұл жерде енді балалар ауысып істейді. Алысып істегендіктен әрқайсына бір күн қоятын болсақ, мысалы бір балаға бір күн күрес мысалы үйренетін болады да, бір күні тура сол қайтадан күреске келіп қалуы мүмкін. Осындай кедергілерге қарамастан Елнұрдың жұмысын жемісті деуге болады. Қандай сайысқа қатысса да шәкірттері намысты қолдан бермейді. Араларында облыс, республика чемпиондары бар. Жекпе-жекті жандарындай сүйеді. Мәселен, Ислам Талдықорғандағы жаттығуға ондаған шақырымдағы Ескелді ауданынан қатынап жүр. Хабиб Нұрмағамбетовтің өнеріне тәнті талант болашақта елімнің атын шығаратын чемпион боламын дейді. Негізі маған жекпе-жек ұрумен және күресумен ұнайды. Қызық спорт па? Иә, өте қызық спорт. Мен қашып жүргеніме уже 3 жыл болды негізі. Кейде болады, ағай ұрсады енді. Анау дұрыс емес, анау дұрыс емес деп ше. Сол Арман Ашимов маған стойкамен ұнайды негізі. Стойкамен жұмыс істегенде ол сол қолмен боковой өте жақсы ұрады. Тез қолда үйренгің келіп жүр ма? Иә. Негізі менде оң қол сол қолмен үйренгім келіп тұр. Спортта жүргеніме 6 жыл болды, жекпе-жекке келгеніме 3 жыл болды. Ернұр ағайым жақсы дайындайды. Әртүрлі жарыстарға қатысқанмын, республиканский, Алматы облысының аудандық. Қандай жарыстарда орындар бар? Республиканскийде бірінші орын, Алматыда бірінші орында, ауданда бірінші орын. Бүкіл спорт түрі бар, бокс, тэквондо, карате, күрес, аралас маған ұнайды сонымен. Ұлттық жекпе-жек спортына балалардың қызығушылығы өте жоғары дейтін мамандар. Елнұр қазір 36 баланы 3 топқа бөліп баптауда, бірақ қатысқысы келетіндер саны әрине әлдеқайда көп екен. Олардың барлығын қамтитын мүмкіндік жоқ. Бұған басты кедергінің бірі жаттығу залдарының аздығы. Болашақта бұндай олқылықтың орнын толдырса деген тілегін де ортаға салды жетісулық бапкер. Енді бұл спортпен бұл жан жақты дамиды деп айта аламын. Бұл сондықтан бұл жастарда арамызда кішкене қызығушылық жоғары. Сондықтан да кездері кейбір балаларды біз кішкене өкінішке орай қайтарып жатқан кездеріміз болады. Сондықтан да алдағы уақытта осы спортты дамытсақ, осы спортты осылай жаңағыдай балаларға деген кішкене осындай залдар көбірек ашылса, жаңағыдай жағдай жасалса деп біз өзімізде кейде тілейміз, осылай ниеттенеміз. Енді осы спортты, осы саланы барынша енді көркейтуге осылай себепкер болсақ деп ойлаймыз өзіміздің. Ашылса негізі балалардың қызығушылығы көп. Бұл жерде балалар жаңағыдай көп керейінші деп жатады, өкінішке орай кейде орын болмай жатады, өкінішке орай кейде сыймай жатады. Яғни мысалға келтіріп айтатын болсақ, қазір осы пандемияға қарсы, карантинге қарсы балаларды кейде қысқартып жатырмыз. Неге қысқартып ауыстырып істеткізіп жатырмыз.
Елінұр жаттығудың барлық кезеңдерін жасап кесін шәкірттерінің шамасын бір тексереді. Шамасын ғана емес, шеберліктерінде таразыға тартып көреді. Балаларды салмақ дәрежелеріне, деңгейіне қарай жекпе-жекке шығарады. Онысы кәдімгі жарыс кезіндегідей бәсеке екен. Өрендер намысқа тырысып барын салады. Өзінде өзгенде аямайды. Назарларыңызға ұсындық. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, біздің жекпе-жектің қорытындысы, бізде жекпе-жек сайысқа түсеміз. Сондықтан бұл балалардың үйренген, білген ұру, соғу, қылқындыру әдістерін бұл жерде өздерін сайысқа салатын болады. Сондықтан қазірде қорғаныс құралдарын киіп ап, яғни бұл жерде барынша жарақат алмас үшін осындай киеміз, ал бұл жарыс кезінде бұл қорғаныс қаптары киілмейтін болады. Яғни бұл жерде қолға қана киілетін болады. Бұны орысша айтқанда шингел деп айтамыз, қолғабымыздың түрі шингелмен шығатын болады. Яғни тек қана бұл жерде аяққа киетін, мысалы, шалбарымыз. Үстіміз жалаңаш денемен төбелесетін болады. Яғни қазір сіздер тамашалайтын, бұл енді жаттығу өзіміздің сайысқа түскеніміз, жекпе-жегіміз. Так, Сейфхан Нұржан мен Молдыхан Арлан, дайындал. Так, яғни басын артынан соққы ұрмаймыз, омыртқадан ұрмаймыз, белден төмен теппейміз, белден төмен теппейміз, санан тебе береміз. Сұнты ғой. Дайындал. Басты. Күрес әдісіне қосыламыз. Доғырамыз. Жарыстағыдай барын салама? Жаттығуда, енді бұл балаларда өзі ортаға шығып өнер көрсеткеннен кейін, бұл балаларда да қобалжу кезі болады өзінің. Бұнда жақсы көрсеткісі келеді, намысқа тырысып. Яғни, әрине, бұл қазағымыз болғаннан кейін дайындаламыз. Бастаймыз. Біздің кейіпкеріміздің өзінде осы қарады омалақтар секілді жастайынан спортқа әуес болыпты. Алдымен гимнастикадан бастаған, кейін жекпе-жек түрлеріне ауысты. Алғашқы бапкері әрі ағасы жетісу жеріндегі танымал спорт маманы Нұрлан Аманқұлов болатын. Гимнастикадан 4 жасымыздан 3-ші класқа дейін дайындады. Одан кейін еркін күреске қатыстық, одан кейін дзюдо, самбо күрестеріне қатыстық. 9-ші класқа қалай бітірдім, студент кездерімнен бастап осы Талдықорған қаласында жастар спорт сарайында джу-джутсу, жекпе-жек спортынан жаттығуды бастадым сол кезде, 9-шы кластан кейін. Осы Талдықорғанға келгелі бері 2010-да, енді 10 жыл болып қалды жаттығуды бастағанымызға, осылай джу-джутсу, жекпе-жектен. Орта Азия чемпионымын, Евразия призерімін, жүлдегерімін дейікші. Евразия жүлдегерімін, 2-ші орын, күміс жүлдегері. Және де 2013 жылы Мәскеу қаласындағы әлем чемпионатының қатысу үшінмін. Білікті маманның тәлімін алған Елінұр жекпе-жек джиу-джитсудан біраз биікті бағындырғасын бапкерлікке бет бұрды. Жекпе-жектен жаттықтырушы атанғанына биыл 3-ші жыл. Мақсаты болашақта ел намысын абыроймен қорғайтын мықты-мықты шәкірттерді шығару. Талдықорған қаласында ұлттық және ат спорт түрінен мамандандырылған балалар және жасөспірімдер мектебін жаттықтырушысымын жекпе-жек спорты бойынша. Енді біздің бұл жаңағы ұлттық спорт мектебіміздің енді осылай атағын шығарып, енді кейін әлемге танытсақ деген ниеттеміз. Бұл жерде бапкер болған. Бапкер болған ма, енді жас мамамын деп те айта аламын. Бұл жерде 3-ші оқу жылы негізі. 2018 жылы осы жұмысты бастағанбыз жастар спорт сарайынан. Осылай жастарды, жасөспірімдерді осындай салауатты өмір салтына кішкене дайындап, осылай қызығушылықтарын арттырып, осылай біз жастарымыз кішкене патриоттық сезіммен өссе деген ниеттеміз. Елінұр мен оның өрендері демалыс демей, мереке демей, күні-түні дайындалып жатыр. Шеберлік шыңына жетуді көздеген чемпиондарды аптаның 5 күні осындағы залдан табасыз. Алда жаңа маусымның бәсекелері де жақын. Қай жарыс болса да барымызды саламыз, қоржынды жүлдеге толтырамыз дейді. Сәттілік, серік болсын дейміз. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.